Армысыздар, Хабар 24 арнасында Кылмыс хроникасы мен төтенше жағдайлар хабары сіздер мен Олжас Омарбек. Алдымен аңдатпа, бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Үш адам қайтыс болып, екі адам жарақат алды. Қызылорда облысында жан түршігерлік жол апаты болды. Үш жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Солтүстік Қазақстан облысының екі тұрғыны заңсыз аң аулаған үшін жауапқа тартылады. Қызылорда қаласында төлем терминалдарын ұрлағандар 7 жылға темір торға отыруы мүмкін. Жолдағы жауапсыздық. Алматыда жыл басынан бері 500-ге жуық жаяу жүргіншіні көлік қағып кетті. Қызылорда облысының полициясы 3 адам қаза тапқан жан түршігерлік жол апатына қатысты алдын ала тергеуді бастады. Тағы 2 адам жарақат алып, қазір ауруханада жатыр. Жол көлік оқиғасы Батыс Европа, Батыс Қытай тас жолында болды. Жиелі ауданындағы Сұлутөбе ауылының маңында 2 жеңіл автокөлік соқтығысқан. Сот сараптама тағайындалды. Оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Жол көлік апаты кезіндегі жүргізушілерге арналған ережелер. Көлік құралын орнынан қозғамаңыз. Жол көлік апатына қатысы бар заттарға тиіспеңіз. Зардап шеккендерге алғашқы медициналық көмек көрсетіңіз. Жедел жәрдем шақырыңыз. Ал төтенше жағдайда жәбірленушіні көлігіңізбен жақын маңдағы ауруханаға жеткізіңіз. Аты-жөніңізді, автокөліктің нөмірін хабарлаңыз және оқиға орнына оралыңыз. Көлік апаты туралы дереу полицияға хабарлаңыз және құқық қорғау органы қызметкерлерінің келгенін күтіңіз. Солтүстік Қазақстан облысының екі тұрғыны буаз маралды атқан үшін 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Күдіктілер Қызылжар ауданында қолға түсті. Жануардың еті машинаның жүк салғышынан табылды. Бастапқыда браконьерлер бұл сиыр еті деп алдамақ болды. Кейін олар Тайынша ауданы Макашевка ауылының маңында заңсыз аң аулағандарын мойындады. Күдіктілердің бірінен жануардың еті мен қару тәркіленді. Сондай-ақ олардың айтуымен жануардың басы мен терісі тасталған жер анықталды. Күдіктілер қамауға алынды. Аталған факті Қылмыстық кодекстің 337-ші бабы заңсыз аңшылық бойынша сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай тізілімінде тіркелді. Аталған баптың санкциясымен 3 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыруға дейінгі жаза көзделген. Күдіктілер қамауға алынды. Қазіргі уақытта Солтүстік Қазақстан облысы аумағында қандай да бір аңшылыққа тыйым салынған. Қызылордада төлем терминалдарын ұрлағандар 7 жыл мерзімге темір торға қамалуы мүмкін. Күдікті ретінде жергілікті 4 тұрғын ұсталды. Олардың осындай бірнеше қылмысқа қатысы бар. Күдіктілер өздерінің қылмыстық әрекеттерін жақында бастаған, соңғы бірнеше аптада 2 қылмыс жасаған. Олардың әрекеттерінен дәріхана мен дүкен иелері зардап шекті. Ұрылар ұсталды. Олардың екеуі уақытша ұстау изоляторына қамалды. Айғақ заттары тәркіленді. Аталған дерек Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 187-ші бабының 3-ші бөлігімен ұрлық бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру әрекеттері жүргізілуде. Бұл баптың санкциясында мүлкі тәркіленіп, 2 жылдан 7 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығын шектеуге, не сол мерзімге бас бостандығынан айыруға жазалану көзделген. Келтірілген шығын есептелуде, күдіктілердің басқа да қылмыстарға қатыстылығы тексеріліп жатыр, оқиғаның мән-жайы анықталуда. Алматылық полицейлер көлік жүргізушілер мен жаяу жүргіншілердің жол ережесін жиі бұзатындығына алаңдаулы. Бұған мегаполисте өткен жедел алдын алу іс-шарасы барысында тағы да көз жеткізді. Тәртіп сақшылары арнайы талдау жүргізіп, оның барысында ең қауіпті учаскелерді анықтады. Көбіне жаяу жүргіншілердің қауіпті жағдайларға түрткі болатыны белгілі болды. Айта кетейік, жыл басынан бері Алматыда 485 адамды көлік қағып кетті. Жол қозғалыс ережелерін бұзған үшін 8,500-нан астам жаяу жүргінші әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Жол ережесін қатаң сақтау қауіпсіздіктің кепілі екенін естен шығармаңыз. Көшеде абайлап жүріңіз. Егер сіз қандай да бір оқиғаның куәгері болсаңыз, ол ақпаратты біздің бағдарламаның редакциясымен бөлісіңіз. Біздің электронды пошта kezekshi@gmail.com. Бүгінгі айтарым осы. Хабар 24 арнасында амандықта жүздескенше.